Ассалаумағалейкум қазақ елі, мына кезекті объектіміз Шымкент қаласы БАМ мөлтек ауданы орналасқан. Енді біздің объектіміз размері 5×5 болды. Мына беседка дайын тұрған еді, сырты лакпен қапталған ағаш. Астында тумбасын, атеге фундамент болатын жерде астына облицовочный кирпич жасадық. Беті мына подоконник гранит, астына мына рейкасы. Оны облицовканы шлифовать етіп гранитті жылтыр болу үшін атеге жылтыратып қойды, байқасаңыздар. Енді сырты кирпич, облицовочный кирпичте лак болды. Матовый лак, бесцветный. И навестің 4 тумбасы тұр. Байқасаңыз 4 тумбасы. Бірдей уровень бойынша жасалынып тұр. Бір жақта сыртқы бұл камин болып тұр негізінде. Камин. Бұл жерде қазан, ошақ, мойка болған жоқ, ол басқа жерде тұр. Бұл жерде тек қана бір камин тұр сыртқы. Бұның ішіне шашлык пісіруге болады, барбекю пісіруге болады. Енді екі шетінде столешница болып тұр. Столешница бетіне мына гүл, горшокты қоюға болады, әртүрлі неше түрлі орын жасауға, декоративный бір жалпы нелер қоюға болады, инструменттерді. Енді мына екі шетінде бра тұр, түсі қара. Сол үшін мынаны солай жасап құрастырдық, арыға жалғасы болды осы бұраның. Мына шетінде темір бұрышқа қадалды, матовый лист болды, Г-образный болып тұр, мына түсі матовый болып тұр. И мына күләғын яшық. Күләғын яшық. Енді бұның астында подоконник болған жоқ, полка болған жоқ, арнайы дизайн құртылмасында. Керек қажет болатын болса, оған полка жасауға болады, өздеріңіздің қалауыңыз бойынша. Енді бер жақта плинтус болды. Плинтусы келіп жатыр бер жақтан. Подоконник астына өтіп, жалғасы бияққа кетті. Бұның астындағы тағы бір подоконник, бұл подоконник уровені, мынау столешница бәрі үшеуін бірдей болады. Енді бер жақта тағы бөлек подоконник, ені 35 см, ішінде шашлык пісіретін жер 40 см, ішінде темір бар. Үлкейді кішірейте берсе қажет болатын болса. Бұл жерде байқасаңыздар арка болған жоқ, 4 бұрышты дизайн бойынша істеліп тұр. Бұл жерде енді мынау темірлердің жалғасы, бұл жерде стол болады. Стол кованный болады, арнайы стол заказ бойынша ортаға отыратын болады. Так, енді мына жақта сондай дизайн істелді, ребромен қойылды, арнайы мыналарды кирпичтерді, облицовочныйсы. Бер жақта да соның жалғасы жүріп жатыр. Дизайн жалпы итальянский, под Италия істелініп жатыр. Сұрақтар болса хабарласыңыздар, жеке жауап беретін боламын.